Оо, қош келдің Заңғар біздің комедиге. Қош көрдік, сәлеметсіз. Ой, әлі жеттім ғой. Жаңа осында келе жатсам, сен бір адам артынан қуған сияқты ма? Қорқып кеттім. Жалпы сендер қалай қорғануға болады? Бір приемдарын білесің бе? Сізге ең ұнайын көрсетейін. Тұрасыз. Бетіне лақтырасыз, қашып кетесіз. Ал Заңғар, қош келдің біздің бағдарламаға. Қош көрдік. Жалпы көңіл күйің қандай? Көңіл күй күшті. Өте. Әрине сенің көңіл күйің күшті болды, бүкіл елді аралап жүрсің, иә? Греция, жаңа Россияға барып орын алып келдің. Моңғолия. Жақында қайда болдың? Жақында Абу-Дабида болдым. Жалпы енді сол жарыстар туралы, сол кезде жеткен жетістіктерің туралы айтсаң. Соңғы жарыс әлем чемпионаты Абу-Даби қаласында болды. Құдайға шүкір, алтын медаль. Мынауысы. Ай. Шынымен алтын ба, Заңғар? Yeah. Әлде жалатылған, иә? Жалатылған. Шынымен алтын бермейді. Істеп көрші, көрейік. Атсын. Сен әр медалінді алған сайын тістейсің ғой, тістен түк қалмаған шығар. Иә, бәрі. Қанша жарыста? Жалпы неше жасыңнан бастап айналысасың? Жалпы 9 жасымнан бастап айналысам. Сыныптасым айтты, жүр тренировкаға барайық, күресеміз деп та. Мен тренировкаға бардым, маған ұнады. Келесі күні сыныптасым жоқ. Шақырам тренировкаға, жерсейді, келмейді. Сіз солай қатыспай кетті. Ол қатыспай кетті? Ол қатыспай кетті. А сен қазір чемпион болып жүрсің. Құдайға шүкір, иә. Абзал, енді жетістігің көп екен. Яғни қуанған сәттерің де көп. Құдайға шүкір, иә, өте көп. Осы әлем чемпионатында пьедесталда тұрған кезде, Қазақстанның гимнін ойнап жатқан кезде күшті сезім болады. И туған туысқан, тренер, ата-анам бәрі голосовой жібереді, құттықтайды. Соның бәрін көрген кезде жүрегім дүңк ете қалады, көрдіңіз? Жылап жүрмейсің бе? Денем дызылдап кетеді прям полный. Аяғымның ұшынан бастап басыма дейін, шашыма дейін. Шынымен керемет сезім ғой, иә. Енді жетістікке жету шетелде, иә, өзің қазағыңды танытып жатқан деген, ол деген бүкіл туыстарың көріп отыр, бүкіл елің көріп отыр. Шын өнерің өрге жүрсін. Жалпы сол сәттерде жылайсың, иә? Басқа қандай уақыттарда жылайсың? Басқа білмедім, қуанған кезде түлге. Қуанған кезде жылайсың? Қуанған кезде. Жеңіске ұшырасаң? Жеңіске ұшырасам? Қалай болады? Онда жақсы қабылдаймын, опыт болады. Не болды, қандай қателік болды, соның бәрін тренеріміз екеміз білеміз. Жоқ. Неше рет жеңілген кезің болды? Неше рет орынсыз қалған кездім, осы 8 жыл бойы 4 рет қана болды. Жеңіс болған кезде? Өте қиын шығар жеңілген? Иә, бәрін ұтып келе жатып, ұтылып қалған кезде жаман сезім болады негізі. Бірақ өмірде бәрі болады. Сен үшін не маңызды? Мен үшін ба? Адамгершілік. Бізде залда сценада не елініп тұр. Чемпион болу еңбек, адам болу міндет. Спорттағы фаворитің кім? Спортта кумирім мен өзімнің тренерім Аслан Оспанов. Негізі бала кезімнен сол ағайда қатысқан, сол тренерімді қатысқан соң, болашақта сондай тренер болғанымды қалаймын да. Бізге әр балаға әртүрлі үйрететін, кімге қалай ыңғайлы солай үйретеді. Әркімге өзінің тактикасы ма? Мына қыдыруға, саяхаттауға қалай қарайсың өзің? Қыдырған ұнай ма саған бір жақтарға мысалы? Маған қыдырған қатты ұнайды. Басқа елге барғанын айтты. Өскен кезде мен Францияға барғым келеді. Қазір өзім француз тілін үйреніп жүрмін. Французша сөздер білесің? Жақсы білемін. Бонжур. Иә, бонжур, месье. Je ne tout comprends pas. Мен сөйлей білемін деген. Жұмағали Зығытқа фигурланбек. Мен сізді түсінбеймін деген қалай болатынын білемін. Жыны ту компрампа болады. Мен сені түсінбеймін. Жыны ту компрампа? Иә. Жытым? Жытым, мен сені жақсы көремін. Керемет. Сен біздің бағдарламаны жақсы көресің, иә? Заңғар, енді сен біздің көрермендерге бағдарламаны көріңдер деп бір ауыз айтсаң французша? Эссее, ну ты программ. Керемет, тамаша. Жалпы сен енді спортсменсің, иә? Көбінде жарыстарда жүрсің. Білімің қалай? Дос баламыз екен, сөйлесіп отқанбыз ғой. Осы сабақ жайлы сөйлесіп отық.
И бір кезде ол сұрайды, сабағың қалай дейді. Мен айтам, 1-4 жоқ деймін. Қош, красавчик, молодец, спорттыдан енді алып жүрсің. Бәрі үш десе маған қарап қалған ғой өзі. Қарап ойланып қалған. Жоқ, Құдайға шүкір, сабақ тоже болады. Жалпы қай пәнін айтты саған? Жалпы маған математика и физика пәндерін айтты. Естіп шығарғанды қатын атам. И физика тоже. Кейін деймін да, математикаға жалпы осы жаңағы физикаға кетіп қалуы мүмкін бе? Жоқ. Егер спортта мен жағдайым болмай атса, бәрі қиын болатса, оның бәрін тренерім, ата-анам бәріміз бірге алып өтеміз деген үміттемін. Спортта ұстамайсың? Спортта ұстамаймын. Арманың қандай? Арманым... Анамда ел көрсету анама, бақытты қылу. И қазіргі қойып атқан жоспарлардың бәрін іске асыру. Әкең де спортсмен ба? Әкем спортсмен болған, бірақ қазір спортсмен емес. Негізі сен соғыске тартқан сияқтысың, спортқа кеткеніне қарағанда? Негізі бізде үйде бәрі спортсмен, мама да и папа да. Маман қандай спорт түрлері? Мама дзюдомен айналысқан. Мамаң дзюдоист дейсің ғой? Иә. Екі сен джиу-джитсусың. Екеуің бай төбелесіп қалатын кездер болмай ма? Хақ, ма, хо-хоқ деп бір-бірлерге. Кешке жағын күресіп қой, алысып болады деп. Кім жеңеді? Жоқ, әрине мамаң жеңеді. Әрине мамаң жеңеді, оқтауды алып болады. Бір салат дейсің ғой. Жалпы өзің сымбаттысың. Шүкір. Әдемісің, ақылдысың, спортсменсің. Көп қыздардың арманы болып жүрген шығарсың? Арманым деп айта алмаймын, бірақ бар де. Қызың бар ма? Иә. Спортсмен емес пе? Жоқ, спортсмен емес. Көп болды ма қызыңмен бірге жүргеніңе? Жарты жылдан аз. Суреттеп берші? Суреттеп берейін ба? Мен сен әрине атын айтпайсың, оны мен білемін айтпайтыныңды. Сенің идеалың қандай екен? Айта алашы қандай? Негізі мен идеалға қарамайым. Өйткені әр адам әр қалай... Жоқ, енді идеал деген сенің ойыңдағы қыз қой? Сол ойыңдағы қыз көз алдында екеу үйлесімдік тапты ма? Үйлесімдік негізі я табылды. Сен прям айтқан кезде деп тамсанып отырғанға қарағанда осы сондай бір андай ұх! Жақсы көретін сияқтысың өзіңе? Түрің елестеткен кезде тамсанған сөзімді ұмыт қала беремін да. Тілімді жұтып қоямын деп жүрме ба? Иә, иә. Достарың көп па? Достарым шүкір иә көп. Жан досың бар шығар иә, бір жігіттерде болады ғой бір жан дос деген. иә, бала кезімнен келе жатқан досым бар. Бір ретте не істегенбіз, Бақытбекұлы Алматы аты. Бір ретте далада ойнап жүрген кезде мен үлкен жерден секірген ғой. Аяғымды сындырып алған, ол кезде мен нешедемін? Ондамын. И аяғым ауырып жүре алмай келе жатырмын, бірінші этаждан екінші этажға дейін көтере аламын. Ол өзі 11-де мен онда, ол 11-де. Бірінші этаждан екінші этажға дейін үйге дейін көтеріп алып, бәрін істеп жүріп. Бірақ кішкентай кезімізден біргеміз. Менімен бірге спортқа қатысады. Бағанағы сені әкеп кетіп қалған досың емес пе спортқа? Ол басқа ғой? Жоқ, ол басқа, ол сыныптасым. Бұл баламен біз бастадық, и әлі қазір шығып жатыр. Достыққа берік дейсің ғой. Сен жалпы өзің достыққа берікпін деп ойлайсың ба? Мен иә өзімді достыққа қатты берік деп ойлаймын. Мен негізі өзімді бар нәрсеге берік деп ойлаймын. Бір нәрсені бастадым ба, соңына дейін. Қызың аты кім еді бағана айтып? Атын айтқан жоқпын мен. Қызың аты жаңағыдай шынымен де повезло деп айтқым келген ғой. Заңғар, сенімен керемет қызықты сұхбат болды. Өткендегілерден өзгеше болды шын айтқанда. Саған телеге табыс тілейміз, тек қана жеңіс тілейміз. Бағдарламамызға келгеніңе көп рахмет. Шақырғандарыңызға рахмет. Көрермендерге айтатын сәлемің болса? Құрметті достар, көрермендер, елімізді биік шыңдарға жеткізе берейік. Сенің де жеңісті күндерің көп болсын. Сау болыңыздар.